Assalamu alaikum, Kazak eli. Mine, bugün Erkin Kaziyev'tin sotuna gelip oturmuz. Mine, azamat, kaytpaytın azamat, ağamız, krasavçık, malayız. Ağa, ne diz? Ha, bay, kışkine. Krozumuzda urozu yemeyiz, toktamanızda, jeneyimiz. Mäkenge ne diz? Salam aytınız Mäkenge. Ablязып па? Мухтарабля, мен алгыс. Токтамаңыз, шаршамаңыз. Э, дұрыс. Мухтарабля сіз жақсы көрет, сәлем айтып отыр сізге көп көп. Сәлемет болсын. Э. Ассаламу алейкум қазақ елі. Я не жоқ сізге мындай отбасыңызға көмек көрсетіп, ақшалай, қаржылай көмек көрсетіп жатқандарыңызға мыңдаған алғысымды айтамын. Және мына ұрыспен күресіп жүрген активист белсенділерге айтамын. Саймаңдар, талмаңдар, шаршамаңдар, күресіңіздер, мына жемісін көріп жатсыздар міне. Мына мен өздері артқа шегініп жатыр, мен мына Назарбаевтың несін алып жатыр, мен Астана болған, Нұрсұлтан болған Астанаға ауыстырды. Сондай сондай көп нәрселер болып жатыр, ол сіздердің жемістеріңіз. Әрине мына праведниктерге, көшбасшылықтарға мен алғыс рахметімді айтамын. Шаршамаңыздар, күресіңіздер, жеңеміз. Рахмет бәріне. Осы ағамыздың арқасында бәрі ауысып жатыр. Менің атым Құмақова Роза, мен саяси тұтқын, азаматтық қоғам белсендісі Қазиев Еркінің жұбайы боламын. Ең біріншіден алғысын білдіргім келеді. Қаржылай көмектесіп жатсыздар, сотқа келіп жатсыздар, рахмет сіздерге. Білесіздер, Еркін ешқандай террорист емес, экстремист емес, оның ешқандай жазалы жоқ, ол заңды бұзған жоқ. Оның саяси көзқарасы үшін, саяси белсенділігі үшін оған заңсыз соттар өтіп жатыр. Осындай қолдауларының арқасында барлық саяси тұтқындарды түрмеден шығарып аламыз. Рахмет сіздерге. Алға қазақстан.